Армысыздар, Көкше арнасының қымбатты көрермендері. Эфирде күн сайын өңірдегі өзекті мәселелерді қозғайтын мезгіл қоғамдық саяси бағдарламасы. Тұңғыш президент елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы қоғам дамуына тың серпін беріп, барша қазақстандықтардың жаппай қолдауына ие болған тарихи бастама. Бұл игі бастаманы ел ішінде насихаттап лайықты жүзеге асыру мақсатында Ерементау ауданының археологиялық ескерткіштері туралы алғашқы жинақ жарық көрді. Қазақстан Республикасы ұлттық музейіне қарасты Халық қазынасы ғылыми-зерттеу институтының қызметкерлерімен бірлесіп атқарылған бұл тың еңбек жайында толығырақ білу үшін біз Ерементау аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің жетекшісі Сайлау Жылқыбаевтан сұхбат алуды жөн көріп, тікелей байланысқа шыққалы тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сайлау Қабекенұлы, Ерементау ауданының киелі жерлеріне, сәулет ескерткіштеріне жалпылама ақпарат беріп өтсеңіз. Қазақтың ұлы даласында арқа жеріндегі Еремен елі көне археологиялық тарихи ескерткіштерге бай өлке. Бұнда егер ерекше тоқталатын болсақ, біріншіден көзге түсетіні осы жерде орналасқан Құмай түркі ескерткіші. Бұл 7-8 ғасырға жататын батыс түрік қағанатының құрамында болған үлкен өркениеттің бесігі болып есептеледі. Бұл жерде балбал тастар 7-8 ғасырлардағы, сонымен бірге жаңағы үлкен алапта көсемдердің, қолбасшылардың бейіттері, қорымдары орналасқан. Одан кейінгі елеулі бір үлкен ескерткіштердің бірі Ерименнің тауларының арасындағы кешегі қол бастаған батырлардан, ақын жыраулардан қалған белгілер. Оның біреуі мысалы Бөгенбай батырдың жандағы серігі, қарулас, соғыс жырауы Үмбетей Тілеуұлының зираты бар. Бұл киелі мекен ретінде сакралдық тізімге енді. Сонымен бірге Олжабай батырдың зираты бар. Бұл қазір көтеріліп, ол жерде үлкен монументтік ескерткіш бой көтеріп жатыр. Сонымен бірге Бөгенбайдың шөбересі Саққұлақ бидің мазары орналасқан. Ол да 19 ғасырдың сәулет ескерткішіне жатады. Енді Ерементау қаласының ішіне келетін болсақ, Ерементау қаласында үш найза деп аталған стелла ескерткіші бар. Белгі бұл 1991 жылы Бөгенбай батырдың 300 жылдығы тойланған кезде ұрпақтарынан орнатқан ескерткіш. Өте көрнекті ескерткіштің бірі осы. Одан кейінгі 2009 жылы Бөгенбай батырға үлкен ескерткіш бой көтерді қала алаңында. Одан кейін Үмбетей жырау бабамызға мәдениет үйінің алдында 2010 жылы кішігірім ескерткіш орнатылды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қандай іс-шаралар іске асырылуда? Енді елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы мынау 2 жылдан асты жұмыс істеп жатқанда, оның ішіндегі бөліктері туған жер, рухани қазына, мәдени мұра деген бағыттар бар ғой енді. Сол бойынша енді көптеген жұмыстар атқарылып, ғылыми экспедициялар, далалық конференциялар және де мынау ғалымдардың қатысуымен, мысалы біз ұлттық Евразия университетімен меморандум жасасқанбыз. Солардың ғалымдары, тарихшылары келіп бізде кездесулер, дөңгелек столдар өткізді. 2017 жылдары Қанжығалы шежіресінің шығуына байланысты көптеген ғалымдарымыз келіп осында конференция өткізді. Сонымен бірге біз Көкшетаудағы Шоқан Уәлиханов атындағы университеттің де қызметкерлерімен тығыз байланыстамыз. Енді бізде мына музей қызметкерлерінің күшімен әр мектепте осы өлкетануға байланысты, рухани қазыналарымызға, мәдени мұрамызға байланысты жергілікті жерлердегі ескерткіштерді насихаттауға, мәдени мұраны насихаттауға осы қызметкерлер әр мектепте лекция өткізеді. Жаңа көрнекі құралдар қолданылады, жылжымалы көрмелер ұйымдастырылады. Осындай жұмыстар атқарылып жатыр. Қазақстан Республикасы ұлттық музейіне қарасты Халық қазынасы ғылыми зерттеу институтының қызметкерлерімен бірлесіп, аудандық археологиялық ескерткіштері туралы алғашқы жинақ жарық көргені белгілі. Бұл тың зерттеу жұмыстары қалай жүргізілді? Осы бағытта енді бізде мынау биылғы жылы шыққан
Қазақстан Республикасының тарихи мәдени ескерткіштерінің жинағы, алғашқы жинағы біздің Еремен жерінен басталғаны өте үлкен мақтаныш. Мына үлкен жинақ сәуір айында Көкшетау қаласында тұсаукесері жасалды. Ол Ерементауға арналады. Бізде енді 300-ге таман ескерткіштер бар екен, ашылғаны бар, ашылмағаны бар. Осының бәрі енді рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұлттық музейдің қызметкерлерінің келуімен, олардың зерттеп координаттарын қойып, жаңағы белгілеп ғылыми тұрғыдан оларды каталогқа кіргізіп, осы жинаққа енгізді. Ерементау ауданында бұған дейін 30-дан астам сәулет ескерткіші болған. Енді осы зерттеу жұмыстарының арқасында олардың қатары 160 жаңа ескерткішпен толыққан. Бұл табылған ескерткіштер қай дәуірді қамтиды және неге осы уақытқа дейін олар халық арасында белгісіз болып келген? Енді былтырғы жылы үлкен облыста рухани жаңғыру бойынша, туған жер бағдарламасы бойынша үлкен жұмыс жүргізілді. Сонда сакралдық нысандардың тізімі белгіленді. Облыстық, республикалық. Мысалы, бізде 18 нысан жаңағы өзіміздің аудандық тізімде болса, соның 10-ы облыстық тізімге енгізілді, екеуі республикалық тізімге өтті. Ол біреуі Олжабай батыр сөресі мен екіншісі Құмай тарихи археологиялық ескерткіші. Енді бұның ашылу себебі бір қызық тарихы бар. Мысалы, Әлкей Марғұлан 1948 жылы осы Еремен өңіріне келіп зерттеу жұмыстарын жүргізгенде, сол кісі академик Әлкей Марғұланның ашып кеткен екен. Мысалы, ол кісі жаңағы Олжабай батыр ауылында болған екен, сол жер белгілеп, негізі ол кісі тікелей Олжабай батырдың ұрпағы болып есептеледі. Сосын екінші бір зерттеген жері жаңағы Торғай деген ауылдың маңындағы Балықты қарағайлы қыстауларының жанындағы Құмай ескерткіші. Ол кісі белгілеп, негізі каталогқа кіргізген, бірақ толық анық зерттелмеген екен. Оны кейін осы Астанаға жақын болғандықтан да мынау Айман Досымбаева деген профессор, ол кісі 8-9 жыл бойы осы ескерткішті зерттеумен айналысқан болатын. Сол кісі назар аударып, осы жерге бүкіл қауымдастықты Мырзатай Жолдасбеков жұмыс істеген кезде, ол кезде президенттік мәдени орталық аталатын, сол жерге үлкен пресс конференция жасап, ғалымдарды мынау көпшіліктің назарын сонда аударып тұрып, телевидение жаңағы бақ өкілдері келіп, сол жерде үлкен конференция жасады. Бұл енді қайтадан ашылғандай болды, қайтадан жаңадан өмір өзінің жалғасқандай болды. Ерементау ауданының киелі жерлері мен сәулет ескерткіштерін жаңғырту және оларды дәріптеуге қатысты атқарылар жаңа жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Мысалы, мен өзім ұсыныс жасадым, мынау Ақмол облыстық, жаңағы айттым ғой, енді ескерткіштерді қорғау орталығындағы жігіттерге, облыстық музей қызметкерлеріне, осы жолы ұлттық музейден келген жігіттерге де айттым. Бізде негізі жер бетіне жақын орналасқан, мысалы Тайбе деген ауылдың жанында көптеген қорымдар бар, ескі қола дәуірінен қалғанға ұқсайды. Оқушылар мынау бір жерден бір құмаран сыныптан тапқан болатын, сол жерден кездейсоқ үйткен жердің бетінде жатыр. Соған қарағанда сол жерде мүмкін қоныс болу, ежелгі қоныстар болу мүмкін, болмаса жаңағы қорымдар болу мүмкін. Оған енді олардың археологтардың қызығушылығы бар, олар келіп жалғастырмақшы. Сонымен бірге болашақта енді зерттеу жұмыстары жалғасады, әлі де мүмкін жаңадан нысандар қосылуы мүмкін. Сайлау Қабекенұлы, рухани жаңғыру бағдарламасын ел ішінде насихаттап, лайықты жүзеге асыру мақсатында атқарылып жатқан келелі жұмыстарыңызбен бөліскеніңізге рахмет, еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Жұмыстарыңыз табысты болсын, осы жолда келесі кездескенше сау болыңыздар. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өзінің болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласында туған жер бағдарламасын қолға алуды ұсынды. Ол отан сүйгіштік сезімнің кіндік қан тамған жерге, өскен ауылға, қала мен өңірге, яғни туған жерге деген сүйіспеншіліктен басталатынын қадап айтты. Сондықтан бүгінде Ерементау ауданының тұрғындары мен тарихи мекеннің маңыздылығы бүгінгі өскелең жас ұрпаққа ұғындырылып, дәріптеу жұмыстарын жүргізіп жатқан игі істерінің маңыздылығы зор деген оймен Мезгіл хабарының бүгінгі шығарылымын осымен тамамдаймыз. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.